Ақштың 20 штатында марихуананы медициналық мақсатта пайдалануға рұқсат берілді. Қазіргі таңда әлем бойынша психоактивті заттардың жаңа түрлері пайда болуда. Бұған халықаралық ұйым өкілдері өте алаңдаулы. Өйткені ауыр қылмыстарды көбіне-көп нашақорлар жасайды. Марихуана иісі Нью-Йорк тұрғындарының берекесін қашыруда. Қолқаны қабатын жағымсыз иісті Бруклин мен Гарлемнен бөлек Таймс-сквер және орталық саябақтан да сезуге болады. Сарапшылар нашақорлыққа қарсы күрестің тиімсіздігін айтуда. Тіпті енді ақштың 20 штатында марихуананы емдік мақсатта пайдалануға ресми рұқсат берілді. Бүгінде Еуропа көшелерінен гашиш пен героинді еркін сатып алуға болады. Ал Латын Америкасында тіптен кез келген адам өз ауласында 6 төп кендірге дейін өсіруге құқылы. Есірткінің кей түрлері заңдастырылғаннан кейін қылмыстық көрсеткіште арта түскен. Бұл мәселе Біріккен Ұлттар ұйымында бейжай қалдырған жоқ. Пікірталас алаңында қазақстандық өкілдерде өз ойларымен бөлісті. Серьезные проблемы, конечно же, остается это. Қазірде басты мәселе героин іспеттес есірткілердің Ауғанстан арқылы Қазақстанға тасымалы болып отыр. Оған тосқауыл болу үшін тиісті мемлекеттік органдар аянбай еңбек етуде. Соңғы кездері синтетикалық есірткілер көп таралуда. Бұл бағытта да бізде арнайы заң қабылданды. Қазақстанға қауіп төндіретін психоактивтік заттар оңтүстік шығыс Азия елдерінде шығарылады, дейді генерал-майор. Сондықтан Біріккен Ұлттар ұйымымен біріге отырып, айналымға шыққан жаңа есірткілермен бірлесе күресу жүйесін енгізу маңызды, дейді қазақстандық тарап. Департаментом по борьбе с наркобизнесом. Қостанай облыстық есірткіге қарсы күрес департаменті жақында қылмыстық топты құрықтады. Тергеу барысында біз 10 граммнан 100 граммға дейін, сондай-ақ 100 граммнан 1 келіге дейін есірткі сақтаған қылмыскерді қолға түсірдік. Тіпті осының барлығын ұйымдастырғандар да қамауға алынды. Есірткіге қарсы халықаралық жүйе осыдан 40 жыл бұрын Біріккен Ұлттар ұйымының 3 конвенциясына сай құрылған. Ал осы жолғы жиында есірткі бизнесіне қарсы түбегейлі күресу туралы стратегиялық құжат қабылданды. Елдос Сапарғали, Майра Абдрахманова, Ренат Садыров, 24 KZ.